Атырау облысында мұнайшылар жұмыс орнында дауыс берді. Бақталғаусымен кен орындары мен өндірісінде жұмыс істейтіндерге таңдау жасауға барлық жағдай жасалған. Мәселен, NCOC компаниясына қарасты Қашаған кен орындағы Каспий теңізіндегі Д аралында бүгін 870 адам жұмыс істеп жатыр. Референдум комиссия мүшелері тікұшақпен дауыс беру жәшігін апарды. Бұдан бөлек Ембі мұнайгаз компаниясының ауысымдық жұмыстағы 1664 адамда өз таңдауын жасады. Теңіз кенішінде еңбек етіп жатқан 10 000 жуық жұмысшы өздері бекітілген 7 пункте дауыс берді. Осылайша өндірістегі жұмыста тоқтамады, мұнайшылар АЕС құрылысына қатысты азаматтық позициясында білдірді. Я являюсь сотрудником компании Tengiz Chevroil. Мен Tengiz Chevroil компаниясының қызметкерімін. Жетісу облысы Талдықорған қаласының тумасымын. Қазір Бақтада жүрмін. Елімізде атом электр станциясының құрылысына байланысты өзімнің азаматтық ұстанымды білдіріп дауыс бердім. Біз үшін жұмысшылар кентінен дауыс беру учаскесін ұйымдастырған үшін ризашылығымды білдіремін. Менің отбасымда мекенжайым бойынша дауыс берді.